Сиқырлы айна. Өзімнің семинарларында қатысушы ата-аналардан өзіңіздің қандай ата-ана екеніңізді білгіңіз келе ме, балаңызға қандай тәрбие беріп жатқаныңызды көргіңіз келе ме деген сұрақтарды жиі сұраймын. Ата-аналар бір ауыздан иә деп жауап беріп, не айтар екен дегендей маған назар сала қарап отырады. Жақсы, онда қазір мен әрқайсыңыздың қолдарыңызға бір сиқырлы айна беремін. Сол айнаға қарап, өзіңіздің қандай ата-ана екеніңізді және балаңызға қандай тәрбие беріп жүргеніңізді көресіз. Уайымдамаңыз, тегін беремін. Осы төлеміңіздің ішіне кіреді деп оларды одан ары қызықтыра түсемін. Жалпы біз сиқыр деген нәрсені жақсы көретін халықпыз ғой. Тіпті мүмкіндік болса артық еңбектеніп жатпай-ақ әртүрлі сиқырмен мәселелерімізді шешіп тастағымыз келіп тұрады. Кейде ата-аналар менен де сиқыр күтіп тұрғанын байқаймын. Баласын біздің орталыққа әкелгенде немесе менің қандай да бір онлайн курсыма немесе семинарыма қатысқан кезде бізді сиқыршылармен шатастырып алатын кездер жиі орын алады. Яғни бізден сиқырлы таяқшамызды баласына немесе өзіне тигізіп қалауымызды және бірден мәселенің шешіліп баласының тәрбиелі бала болып шыға келгенін қалайды. Тіпті сіз осы кітапты сатып алар кезде де осындай бір сиқырды күткен боларсыз. Бірақ бұл мүмкін емес. Себебі бала тәрбиесі сиқыр арқылы шешілмейді. Бала тәрбиесі саналы ата-ана болуды, еңбектенуді және күнделікті дамып отыруды талап етеді. Сізде өзіңіздің қандай ата-ана екеніңізді көрсететін сиқырлы айнаны күтіп отырған боларсыз. Менің сізге ұсынысым, сиқырды сырттан күтпеңіз. Сізге сізді көрсететін сиқырлы айна сіздің үйіңізде, ол сіздің балаңыз. Иә, дәл солай. Сиқырлы айна ол сіздің балаңыз. Бала айна секілді. Сізге сізді көрсетеді. Өзіңіздің қандай ата-ана екеніңізді, балаңызға қандай тәрбие беріп жүргеніңізді көргіңіз келсе, онда балаңызға қараңыз. Балаңыздың ойын сәтін тамашалаңыз. Мысалы, көп ұрсатын, айғайлай беретін ата-ана болсаңыз, онда балаңыз да ойыншықтарына ұрсып ойнайды. Есіңізде болса, біздің кезімізде мас адам болып ойнаушы едік қой. Себебі ол кезде мас болып үлкендерді жиі көрсететінбіз. Ал қазіргі балалар көбіне телефонмен сөйлесіп ойнайды, немесе телефон арқылы суретке түсіп, селфилетіп жүреді. Намазхан отбасыда өсіп жатқан балаларға қарасаңыз, намаз оқыған болып әке-шешесінің әрекеттерін қайталап жүргеніне куә боласыз. Баласы барлар баласымен бірге бала болсын. Бала үшін ойын үрдісі өте маңызды болып есептеледі. Олар ойнаған кезде беріліп тұрып ойнайды, образға кіріп кетеді. Мысалы, қуыршағымен ойнап жүрген кішкентай қыз баласын көз алдыңызға елестетіп көріңізші. Анасынан көргендерін қайталап, қуыршағын емізеді, әлдилеп ұйықтатады. Қуыршағы ұйықтаған кезде үйде тыныштық талап етеді. Байқамай қатты сөйлеп қойсаңыз немесе қуыршағына тиіп кетсеңіз, қуыршағымды оятып жібердім деп шу шығаруы мүмкін. Немесе ұлыңыздың машиналармен ойнап жүрген кезін ойлап көріңіз. Оның ойынынан қандай бір жасандылық байқайсыз ба? Балалардың ойынында жасандылық жоқ. Олар шынайы беріліп тұрып ойнайды. Керісінше ата-аналардың ойындарында жасандылық жиі байқалады. Ата-аналар балалармен ойнаған кезде көбіне ойнаған болу үшін ойнай салатын секілді. Бала секілді беріліп ойнаудан ұялатын, намыстанатын ата-аналар жиі кездеседі. Ал пайғамбарымыз өзінің өсиетінде баласы барлар баласымен бірге бала болсын дейді. Демек, ата-ана баласымен ойнаған кезде бала болып кетуден намыстанбауы керек екен. Негізінде балалар үлкендерден көргенін ойын сәтінде іске асырады, практика жасайды. Яғни үлкендерінен көрген әрекеттері мен істеген сөздерін қайталайды. Сондықтан педагогтар мен психологтар балаға байланысты қандай да бір зерттеу жасаған кезде оларды ойын сәтінде зерттейді. Мысалы, балаңызды психолог маманына апарсаңыз, сізден балаңызды өзімен жалғыз қалдыруыңызды сұрайды. Жалғыз қалған кезде оған сурет салғызу және әртүрлі ойындар ойнату арқылы оны зерттеп диагноз қоюға тырысады. Міне, сізде сол мамандар секілді өзіңіздің балаңыздың ойын сәтін зерттеуді әдетке айналдырыңыз. Балаңыз ойнап жатқан кезде оларды сырттай тамашалаңыз. Не ойнап жатыр, қалай ойнап жүр
және қандай сөздер қолдануда деген сұрақтарға жауап ізденіңіз. Сол сұрақтарға жауап тапқан кезде балаңыздың қылықтарынан өзіңізді, жұбайыңызды немесе үйдегі үлкендердің біреуін көресіз. Тіпті балаңыздың дәлме-дәл қайталағанын көріп таң қаласыз. Сиқырлы айнаға қараған кезде кейде балаңыздың бойына сіңірген жақсы қасиеттерге куә болып риза болсаңыз, кейде сізден жұққан жағымсыз әрекеттерді байқап көңіліңіз түседі. Ең бастысы өзіңіздің тәрбие жүйеңізге талдау жасап, оны жақсарта түсуіңіз үшін таптырмас мүмкіндік болады. Сиқырлы айнадан көрген нәрселеріңіз сізге ұнамаса да, оған қараудан бас тартпаңыз. Кемінде аптасына 1 рет қарап тұруды ұсынамын. Тапсырма номері 8. Балаңыздың ойын сәтін сырттай тамашалаңыз. Жоғарыда айтылған сұрақтарды сұрай отырып, балаңыздың ойынына талдау жасаңыз. Кімнен көбірек әсерленгенін анықтаңыз.